Бала бақыт байлығын, олардың жүзіне күлкі сыйлап, қуанту мақсатында бірінші маусым балалар күніне арналған мерекелік кештер басталып кетті. Солардың бірі Маңғыстау облыстық ішкі саясат басқармасы жанындағы қоғамдық келісім мекемесінің Жаңаөзен қалалық филиалында ұйымдастырылды. Көпбалалы аз қамтылған отбасыдан барлығы 40 бала жиылды. Бүлдіршіндер шаттыққа кенеліп, қуанышқа бөленді. Жайырлы қандастархан, мерекеңіз құтты болсын. Ата-аналар сіздерге осы балаларды тек қолпаштап. Осы Қазақстан елімізге азамат, азаматша өсіріп жатсыңыз. Енді ертең осы балалар қоғамда үлкен жұмыс атқарады деген ойдамыз. Енді мына Аманат партиясынан сайланған депутаттар болып келіп сіздерді құттықтап тұрмыз. Балалар ақ дастархандағы түрлі тәттіден дәм татып, көңілді ойындарды кейіпкерлермен бірге ойнады. Өнерлі балалар ән салып, кешке белсенді атсалысты. Қуанышын еселеу үшін әрқайсысына сыйлықтар да үлестірілді. Мереке болып жатыр. Қазір балалардың ойын ойнатып, дастархан жасап, балдарымыз жаңа өлеңдерін айтып, тақпақтарын айтып, жақсы көңілді болып жатыр балдарымызға. Барлық бала бақытты болсын, дендері сау болсын балдардың. Осындай қызықтап мерекелерін балдарымыз аман жүрсін. Енді адамның бір бақыты бала дейді ғой. Осы балдарымыз үшін бәрімізде атсалысып, Раушанның бастауымен осы жерге жиналып жатырмыз бүгін мерекеге орай. Әлеуметтік жағдай төмен көп балалы аналарды мүгедек бала тәрбиелеуші ата-аналарына қайырымдылық шарасы есебінде 40 балаға осындай үлкен дастарханымызбен, әртүрлі ойындарымызбен, көңілді аниматорларымызбен бірлікте шара ұйымдастырып жатырмыз. Жалпы мақсатымыз жаңағы балдардың көңілін көтеру, осы мерекемен құттықтау деген сияқты. Енді бұл шара жаңағы жалғасын табады. Қоғамдық келісім мекемесінің бірінші маусымға арналған мерекелік шаралары әлі де жалғасатын болады. Көру және есту қабілетінен айырылған жандарға мейрамханада дастархан жайылып, мүмкіндігі шектеулі 50 балаға саябақта көңілді кеш өткізіледі дейді. Айта кетейік, аталған шараларды ұйымдастыруға Аманат партиясының депутаттары, Заңғар Эвент қоғамдық қоры, жеке кәсіпкерлер демеушілік танытқан. Әсел Алдашева, Бақыт Лизиадинов, Дидар.